саламатсыздар ма құрметті көрермендер алты жүз отыз тоғызыншы есеп алтыншы сынып математика тамыра баспасы алгебралық өрнектің мәнін табыңдар делінген тауып көрейік біріншісі сонымен а тең минус он делінген және б тең минус нөл бүтін жүзден жетпіс бес және бізге өрнек берілген а қосылған жеті бөлінген б орын орнына қояйық а ның орнына келіп минус онды -да қояйын минус он қосу жеті және б минус нөл бүтін жүзден жетпіс беске тең Сон бөлшектің алымында минус онға жетіні қосайын минус үш болады және бөлінген минус нөл бүтін жүзден жетпіс бес және минусты минусқа бөлсем Терсан, терсан, оң сан шығады және үшті бөлейін нөл бүтін жүзден жетпіс беске бөлгіштің өтірін жылыштам бүтін сан болғанша және мұнда екінөл қосам үш жүзді жетпіс беске бөлім төрттен берейік төрт бесім жиырма екі ойда төрт жетім жиырма сегіз ойдағымен отыз нөл демек жауабы төрт болады және үшіншісін үшін шығарайық сонымен икс тең алтыдан бес делінген және игрек тең екі бүтін оннан бес Және біздің өрнек 3x қосылған 5, бөлінген y-тен x-тің орнына 6-тан 5-ті 3 көйтілген 6 5, қосылған 5, бөлінген y-түң орнына 2-тан 5-ті ойын. 3 пен алтының қысқарты жөрсең болады шүрке, мұнда 1 қалады, мұнда 2 қалады. Сонмен 2-ден 5 болды қосылған 5 бөлінген 2 бүтін оннан 5. 5-тен 2-ні 10 бөлшек түрінде жасысам болады. 5-ті 2-ке өлсем, 2 бүтін оннан 5 болады. Демек, 2 бүтін 5, қосылған 5, бөлінген 2 бүтін 5. 2 бүтін оннан 5-ке 5-ті қосылсақ, 7 бүтін 5, бөлінген 2 бүтін оннан 5. Өтірлерін 75-ті 25-ке өлсем, жауабы демек 3 болады. қалған екі есеп осылай шығарылады тыңдағандарыңызға рахмет сау болыңыздар